Ой, үйде отырып жалықтым. Бірақ сыртта нағыз құпиян. Сен кімсің? Сен қайдан шықтың? Мен сенің кәрі құдаң қызбын. Қараңдар, қандай әдемі. Ойбай, бетімді үсік шалды. Мен аязбын. Алты қанат ақ орданы шайқалтам. Малшыңа қарашы, үсік шалған. Қар астына шөп іздеген жылқыларың әбден титықтады. Қатал екенсің, қыз. Менің келуіммен басқа да қауіптер оянады. Ей қыз, сен қаталсың, бірақ адамдарда қайрат бар. Бала, сен менің құдіретімнен қорықпайсың ба? Мен сенің қаталдығыңды көріп тұрмын. Сенің әдемілігіңді де, қаһарыңды да өлең етіп жазамын. Сен қазақтың даласындағы ұлы ақ киімді батырсың. Сен ақылды бала екенсің. Менің құдіретім күшті, бірақ сенің сөздерің де күшті. Жоқ, мен оны қыр жібермеймін. Мен оны мәңгі өлеңіне қалдырамын. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды.